Қазақстанда 21 жасқа толмағандарға энергетикалық сусын сатуға болмайды. Бүгін сенат депутаттары тиісті заңды мақұлдады. Еркін сатылатындықтан зиянды сусындарды 11-15 жастағы жасөспірімдердің 20%-ға жуығы тұрақты тұтынатын болған. Кесірінен олардың арасында артық салмақ, денсаулыққа қатысты өзге де мәселелер туындайды, дейді дәрігерлер. Енді заң жүзінде оның сатылымына белгілі шектеу енгізілді, тіпті арнайы автоматтар мен механикалық аппараттарда да энергетикалық сусындарды сатуға тыйым салу көзделген. Бұл талапты орындамағандар жауапқа тартылады. Әкімшілік жауапкершілігін енгізіледі. Денсаулық сақтау министрлігі бірінші ARV рет процедурасын өткізіп, жүргізіп жатыр. Осы күні осы процедураны өткізіп бітті, министерство национальной экономикаға жіберді. Егер дұрыс шешім қалса, біздің үмітіміз бар. 1 январ күні 25 жылы осы заңнама уже іске асырылады. Сенаторлар сонымен қатар адам саудасына қарсы заңды мақұлдады. Өзгерістерге сәйкес адамды құлдыққа салу, құлдыққа сатуға қатысы бар қылмыскерлер үшін жаза күшейеді. Елімізде жыл сайын орта есеппен 150-ге жуық осындай қылмыс тіркеледі. Бұл деректі Ішкі істер министрлігі мәлімдеді. Құжатта шетелге адам саудасының құрбаны болған Қазақстан азаматтарына жәрдемдесу туралы нормалар да қамтылған. Сондай-ақ бүгін палатаның осы сессиясында жұмысы қорытындыланды. Парламент екінші сессияда 102 заң қабылдады. Олардың 1/3-іне депутаттық корпус бастамашы болғанын атап өткен жөн. Палатаның қарауына түскен заңдар шешім қабылдар алдында мәслихат депутаттарымен және сарапшылармен кеңінен талқыланып, жан-жақты зерделеніп отырды.